бар ма ардақты ағайын, эфирде Балапан жолдыз байқауы. Сәлем, достар! Бүгін көптен күткен сәт. Бүгін байқауымыздың финалы. Иә, бүгін байқаудың бас бәйгесін емденетін нағыз Балапан жолдызды анықтаймыз. Естеріңізге сала кетейік, бүкіл республика бойынша іріктеліп алынған 42 дарынды бала бірнеше күнге созылған байқауымызда бақ сынасқан еді. Бүгінгі бәсеке сол 42-ден іріктеліп шыққан 6-аудың арасында болмақ. Әулитаға әдеттегідей төрде отырған төрешілерімізбен таныс болайық. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының профессоры, танымал әнші Толқын Забирова. The Magic of Nomads тобының авторы және жетекшісі, белгілі қобызшы Ғазиза Ғабдрахимова. Құрмет орденінің иегері, Серпер жас таланттар сыйлығының лауреаты, балет әртісі Ерік Оспанов. Режиссер, әнші, композитор, 8 қырлы, 1 сырлы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Әлішер Сүлейменов. Дәл қазір біз Балапан жұлдыз байқауын бастаймыз! Байқауға барлығы 84 өнерпаз іріктеліп алынды. Екінші айналымның бірінші кезеңінде 42 өнерпаз сайысқа түседі. Әр бағдарламада 6 қатысушы өнер көрсетіп, төртеу келесі кезеңге өтеді. Бірінші кезеңнен сүрінген үміткерлер арасынан 2 өнерпаз қазылар алқасының шешімімен екінші кезеңге қатысуға мүмкіндік алады. Байқаудың екінші кезеңінде 42 өнерпаздан іріктелген 30 сайыскер сынға түседі. Әр бағдарламаға 6 үміткер қатысып, екеуі жартылай финалға өтеді. Екінші кезеңнен сүрінген қатысушылар арасынан 2 өнерпаз қазылар алқасының шешімімен жартылай финалға қатысуға мүмкіндік алады. Жартылай финалға өткен ең үздік 12 үміткердің 6-ауы финалға жолдама алып, байқаудың арнайы белгісіне ие болады. Ерекше дарынмен көзге түскен таңдаулы өнерпаз Балапан жұлдыз байқауының бас жүлдегері атанады. Балапан жұлдыз опералық және эстрадалық вокал, хореография мен цирк өнері, классикалық және заманауи музыка сияқты өнердің барлық түрін қамтыған Қазақстандағы ең алғашқы байқау. Бұл өнер додасы әр өнерпаздың өз өнерін танытуға мүмкіндік береді. Балапан жұлдыз байқауының қатысушылары 6 мен 13 жас аралығындағы дарынды жастар. Олар еліміздің барлық аймақтарынан келіп отыр. Қадірлі көрермендер, онда өнерпаздарымызбен танысып алайық. Байса Бэнд, Анастасия Демидова, Темірлан Тілеуберді, Камила Байчеева, Мақсат Бүртебаев, Эмиль Моисеенко. Әде, мен саған бір сұрағым бар. Осы елімізде эстрада әншісі болып, одан кейін басқа да өзге мемлекеттерде, елдерде танымал болған қандай жұлдызды білесің? Бәрін айтпай қояйын. Мәселен, Батырхан Шукенов ағамды айтар едім. Тамаша, бәрін дұрыс айттың. Осы Батырхан ағамыз кезінде 80-ші жылдары алғашқы өнер жолын саксофоншы бастаған екен, білесің бе? Солай ма? Байса Бэндтің саксофоншылары да өскенде, яғни болашақта үлкен жұлдыз болады, иә? Әрине, оған күмәніміз жоқ. Қарсы алыңыздар, қадірменді көрермендер, сахна төрінде Байса Бэнд. Біз өз атанамызды, өз ұстазымызды, барлықтарына рахмет айтамыз. Біз барлығымыз өз атанамызға, ұстазымызға рахмет айтамыз. Байса, алға! Thank you.
Байса Бэнд! Тамаша! Байса Бэндке менің бір сұрағым бар. Егер осы бүгін финалда женіске жетіп жатсаңдар, женістеріңді кімге арнар едіңдер? Мұғалімімізге. Мұғалімімізге. Тамаша! Ұстазы мұқтының, ұстанымы мұқты деген сөздің дәлелі деп айтар едің. Сонымен бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Әлішер Мырза, біздің Байса Бен сізді таңғалдырды ма? Рахмет, амансыздар ма, қадірлі достар, көрермендер. Жалпы, менің ойымша импровизация, музыка әлемінің жүрегі десем қателеспеспін. Оның ішінде джаз музыкасы, осы үлкен импровизация деген кеңістіктің жарқыраған жұлдызы, гүлі. Менің ойымша осы балалардың импровизацияға, әсіресе джаз музыкасына көңіл бөлгендер мені қуантырып отыр. Жалпы мынау Байса Бэнд тобының әсіресе үш альт пен бір тенордың үйлесімі мені таң қалдырды. Естуімше музыкалық композицияның партиялары ерекше ойналды. Әрбір тенор аспап, тенорда ойнайтын музыкант ол альтта ойнағысы келеді, әрбір альтист сопраноға көшкісі келеді. Сондықтан айналада қандай аспаптар көресіндер, бәрінде ойнаңдар, бәріне талпыныңдар. Соны тілеймін. Әзиза ханым. Енді бұл аспапты өздерің жақсы көріп тұрғандарың көрініп тұр. Бүкіл махаббаттарыңмен, жүректеріңмен орындап жатсыңдар. Сәл тілек айтатын болсам, мына шығарманы жаңа жақсы көңіл күйде орындап шықтыңдар. Бірақ алдағы уақытта бір-біріңді тыңдап, бір-біріңе жол беріп, ансамбль болғаннан кейін енді сол жағынан көбірек дайындалыңдар деген тілегім бар. Рахмет, керемет болды. Тамаша. Ерік мұрза. Байса бойын жарайсындар. Рахмет сендерге, өнерлеріңе. Тамаша. Толқын ханым. Байса Бэндті финалға шыққандарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Өте мықтысыңдар. Тағы да жақсы көңіл күй сыйладыңдар. Бірақ та ана кішкене нюанстар деген түсініктер бар. Мына крещендо, диминуэндо, пиано деген сондай бір нюанстарды жасағанда тым жақсы болар еді деп ойлаймын. Тағы да мына шығарманың соңына қарай кішкене ажырасып кеттіңдер бір-бірлерінен. Сонда естіген шығарсыңдар. Бірақ та мен ойлайым, әрине, мына өнердің осындай үлкен шыңына жету, ол әрине үлкен еңбектің арқасы, көп уақытты талап етеді. Шаршамай, талмай дайындалыңыздар. Рахмет. Осындай таланттардың жанкүйері бүкіл Қазақстан болу керек деп ойлаймын. Сонда біздің талант иелері күннен-күнге жарқырай береді. Ал енді жарқырауға дайын тұрған келесі қатысушыны біз дәл осы сахнада күтеміз. Дәулет аға, сіз жалпы өмірден неден қорқасыз? Ештеңеден қорықпаймын. Онда сіз Анастасия Демидова сияқты төбеде қалықтай ұша аласыз ба? Биікте самғай алмаймын. Енді менің Анастасия қарағанда жасым, енді жас ерекшелігіміз бар, мен оның үстіне олай қорқам. Ендеше сахнаға цирк күмбезінің астында өнер көрсететін ержүрек өнерпазымыз Анастасия Демидованы шақырайық. Алақай, біз финалға жеттік. Баршаңызға алғысымызды білдіреміз. Әсіресе, анама рахмет айтқым келеді. Қазылар алқасы еңбегімізді бағалады. Әрине, қызымның финалға өтетіне сенімді болдым. Өйткені, Настя өте еңбекқор, талантты қыз. Қызым болған соң емес, мықты дайындығын көргеннен кейін айтып тұрмын. Жарайсың, қызым. Біз жеңіске жетеміз.
Анастасия Демидова, қошеметтеріңіз. Настя, менде бір саған сұрағым бар. Ол, егер бүгін финалда женске жетіп жатсаң, ең бірінші сүйіншіні кімнен сұрар едің? Ну, когда, если я выиграю, первому как егер женске жетсем, қуанышымды алдымен жақындармен, құрбыларыммен, достарыммен бөлісемін. Друзьям и соседям. Тем, кто меня знает. Енді Настяны көрген сайын, осы сахнаға шыққан сайын, тамсанып, сондай керемет бір ләззат алып қаламыз. Нағыз өз өнерінің шебері деп айтуға болады. Менің кішкентай ұлым, сенің арманың бар ма деп сұрақ қойған кезде, мен құс болғым келеді деп айтқан. Сонда қайтып кішкентай балалар ұшады десем, бүгін Настяға қарап, балапандарымыз осылай құстай, аспанда ұшала декен ғой деген сондай ойға келіп отырмын. Расында да, Настя, өте керемет көрініс болды. Мен саған тек қана сәттілік тілегім келіп отыр осы өмірде. Рахмет. Ғазиза ханым, сіздің пікіріңіз? Менің айтатын ешқандай сөзім жоқ, тек қана таң қалып отырмын. Саған алдағы уақытта барлық армандарың орындалсын деп тілек айтқым келеді. Рахмет. Рахмет, Әлішер Мұрза. Сіздің жүрген ортаңызда, сіздің барып жүрген сахналарыңызда тура Настя сияқты жарқырап тұрған жұлдыздар бар ма? Енді елуде ес тоқтатады, демек елу жыл ұдайы көрмеген нәрсеміз аз қалды деп ойлайым, бірақ бүгінгі көрсетілген өнер әрине керемет болды. Жалпы үлкен өнермен спорттың ұштасқан кезінде, жігерлі қуатпен пластиканың үйлескен кезінде осы әуе гимнастикасы деген ұғым пайда болады деген пікірдемін. Бүгін осы үлкен өнердің үлгісін Настенька көрсетті. Мен үшін таң ғажайып керемет бір құбылыс болды. Рахмет. Рахмет. Ерік Мұрза. Настя, жарайсың, өте керемет көрініс көрсеттің тағы да. Бірақ маған сонда да жерде жүргенде хореография элементтері жетіспеді кішкене. Сенің бірақ өз өнерің шебер екенін дәлелдедің. Рахмет саған осында көрініс көрсеткенге, саған алда ақ жол тілеймін. Рахмет. Бүгінгі күні саған сәттілік тілеймін және сенің барлық қарсылас демей қойын әріптестеріңе, е? Ал, құрметті көрермендер, сіздер экраннан алыстамаңыздар, бізде әлде алда талай қызық бар. Әде, білесің бе, осы байқау аяқталғаннан кейін мен жақсылап тұрып өзім скрипка ойнап үйреніп алғым келіп жүр. Тамаша, сәттілік тілеймін. Әдия, осы әйгілі Страдиваридің скрипкасы қанша тұрады екен, білмейсің бі? Дәулет аға, сізге қымбат скрипканың қажеті қанша? Енді мен ойлайым, адам бірден үйреніп кету үшін, қол үйрену үшін, дыбысы барлығы үні әдемесілі үшін ең қымбат скрипка алу керек деп ойлайым. Жоқ, Дәулет аға, аспапты жақсы меңгеру үшін оған қымбат аспап емес, оған еңбекқорлық, білім және сүйіспеншілік керек. Мысалы біздің Темірлан сияқты. Біз өте қуаныштымыз. Мен анама рахмет айтамын, жюриларға да рахмет айтамын. Осы конкурстар, турлардан өткізіп, финалға жібергендеріне рахмет. Біз өте ризамыз, бәріне үлкен рахмет айтамыз. Біз қуаныштымыз. Thank you.
Темірлан Тілеуберді. Қошеметтеріңіз. Темірлан, менде бір сұрақ бар саған, ол мынандай сұрақ. Егер бүгін жеңіске жетіп, сен балапан жұлдызы болып жатсаң, ертеңнен бастап өзіңді қаншалықты өзгертер едің? Скрипканы бұдан да жақсы ойнайтын едім. Тамаша. Сөз кезегі Ғазиза ханымда. Рахмет. Темірлан, өзіңе ұнадыма орындағаның? Иә. Yeah. Өте жақсы орындап шықтың. Сен мына аспап өзіңе лайық аспап екен, дұрыс таңдаған аспабың екен. Себебі 9 жасыңда осындай керемет жетістіктер көрсетіп жатырсың. Алдағы уақытта үлкен байқаулардан сені көрейік, үлкен сахнадан көрейік. Ары қарай дайындал, күлмейсің ба? Исан. Рахмет саған. Рахмет. Біздің келесі пікірді Әлішер Мұрза айтатын болады. Айналайын Темірлан, бүгінгі өнерің жақсы болып шықты. Бірер жылдан кейін мынау Қазақ елінен нәр алып, жалғыз ғана біздің елге емес, бүкіл жер шарына үлкен өнеріңді көрсететініңе мен кәміл сенем. Сондай тілегім бар, алған бетіңнен тайма, осындай тұйық мінезді, көп сөйлемейтін, өнеріңді биікке көтеретін жігіт болып өз. Соны тілеймін. Рахмет саған. Ал Ерік Мырза, сіз қандай пікірде отырсыз? Темірлан ойнағаны өте тамаша болды деп ойлаймын. Мен де осы айтылған барлық тілектерге барлығына қосылам. Киген костюмнің өзіне қалай жарасымды болып тұр. Темірлан, саған сұрақ, сен ана ойнағанда бармақтарың ауыр қалмайды ма? Жоқ. Керемет. Жеңістерге жете бер, үлкен жеңістерге. Рахмет саған. Толқын ханым, сіздің пікіріңіз. Темірлан осы нағыз скрипка үшін жаратылған, скрипка нағыз Темірлан үшін жаратылған сияқты болып көрінді маған. Өте үйлесімді, өте әдемі, өте нәзік жүрегімен орындайды екенсің әр шығарманы. Олына сенің әбден осы өнерге махаббатың, шынайы көңілің. Сонымен өте жоғары бағалаймын. Осы таңдаған жолыңнан тайма, үлкен жетістіктерге жетесің деген үлкен тілегім бар саған. Рахмет. Рахмет. Темірлан, алда уақытта тек қана сәттілік тілеймін. Жолың болсын. Бүгін ерекше қуануға дайындал, немесе ах деп өзіңді демеуге де дайындал. Өйткені бұл финал. Әрі қарай жылжимыз, ал сіз экраннан алыстамаңыз. Байқауға қатысқан әрбір өнерпаз арнайы дипломмен марапатталады. Сондай-ақ әр қатысушыға дайындаған сыйлықтарымыз да бар. Жартылай финалдан өткен 6 жеңімпазға Балапан жұлдыз байқауының арнайы белгісі тапсырылады. Сонымен қатар, Скат әуе компаниясы финалға шыққан балаларға әуе компания бағыттарымен ұшуға 2 адамға арналған сертификат береді. Байқау қатысушыларына қолдау көрсеткен үшін Астана және Алматы қаласының әкімдігі. Бір нәрсе қызық болып тұр. Саған қызық нәрсенің барлығы бізге де қызық. Не қызық? Айта ғой. Дәулет аға, Камила Бачеева бүгін бізді финалда қандай туынды мен таң қалдырар екен. Маған қызық болып тұр. Әдия, мен білемін, сен тағатыңды тауыспай-ақ қояйын. Ноктюрн Шопен. Қошеметтеріңіз. Еңбегім бағаланып, финалға өткеніме қуаныштымын. Мен қызым үшін қуаныштымын. Қызымның өнеріне лайықты баға берген Қазылар алқасына алғыс айтамын. Балалардың барлығы өте талантты, ақылды. Бәріне сәттілік тілеймін. Сәттілік тілейміз. Thank you.
Камила Бачеева, қошеметтеріңіз. Камила, менде саған бір сұрақ бар. Жаңа барлық қатысушылардан сұрадым. Егер сен де бүгін финалда жеңіске жетіп, о деп бірінші орында алған кезде, бірінші рахметті кімге айтар едің? Ең бірінші ұстазыма алғыс айтамын. Себебі мені осы байқауға дайындап, көп көмектесті. Сізге көп рахмет. Тамаша. Ал енді біздің қазыларымыз, байқаудағы ұстаздарымыз не дейді екен? Ғазиза ханым. Камила, осы жолы ойнаған Шопен әрине керемет шығарма. Бірақ маған жетіспегені осы Шопенге лайық бір ұшып тұрған бір жеңілдік жетіспеді маған. Сосын мен айтайын дегенім, негізі өзіңнің енді алған білімің, осы бірнеше жыл дайындалып келе жатқан базаң мықты керемет екен біз бәріміз біліп отырмыз. Дей тұрған мен болашақта тек қана нотаны ғана ойламай, на музыканың ішкі дүниесін, музыканың кішкене мәтінін түсініп, соны жеткізе білсең деген менде ұсыныс бар саған. Рахмет, сәттілік тілеймін. Спасибо. Рахмет. Тамаша, рахмет. Ерік мырза. Камила, осы жерде сахнаға да бәріне өте жарасымды болып, әдемі болып тұрсын. Ойнаған ойныңда өте әдемі болды. Саған алдағы уақытта тек сәттілік тілеймін. Үлкен сахналарды сен көре берейік. Рахмет саған ойнаған. Спасибо. Рахмет. Камиланың рояльда ойнауын бірінші рет көріп тұрған бүгінгі біздің байқауымыздың қонағы Әлшер Мырзаның пікір қандай болады екен? Рахмет. Жалпы бүгінгі ойының маған өте үлкен әсер берді, әрине сөзсіз. Бұл жағдайда Шопеннің ықпалы ма, өзіңнің ықпалың ба, бұны өмір көрсетер. Саған тілерім, алдында Ғазиза айтып кеткендей, Нактюрның ішкі дірілін жүрегінде сақтасаң. Келесі ойнаған кездеріңде осыны ұмытпа. Сәттілік тілеймін, рахмет. Спасибо. Рахмет. Рахмет. Толқын ханым, сіздің пікіріңіз. Рахмет. Камилаға қазір енді өзімнің пікірімді айтар бұрын бір сұрағым бар. Осы шығарманы дайындаған кезде қандай осы шығарманы орындап жүрген орындаушыларды тыңдадың? Кімге жүгіндің? Бұл шығарманы тыңдамадым. Да, естіген жоқсың ба, тыңдаған жоқсың, иә? Негізі осы жалпы балаларға айтатын бір кішкентай ғана кеңес. Осындай шетелдік шығармаларды алған кезде осы өздерінің енді бұрыннан орындалып жүрген аттары шыққан, кеңінен белінген, иә, белгілі болып жүрген орындаушыларды тыңдау керек сияқты. Мен ойлаймын, енді ол саған бір кішкентай болса да сабақ болады деп. Саған әрине тек қана сәттілік тілегім деп отыр. Рахмет саған. Көп рахмет. Ноталармен күнде жүздесетін сиқырлы саусақтардың иесі біздің Камилаға қошеметтеріңізді соғып, әрі қарай біз келесі қатысушыны ортада күтуге дайынбыз. Дәулет аға, байқауымыздың екінші маусымында домбырашы балалар көп болғаны есіңізде ме? Әрине де есімде. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп айтатын себебі де сол. Біздің келесі қатысушымыз домбыраның керемет үнімен ән шырқап береді. Тамаша, олай болса дәл қазір сахна төріне біз Мақсат Бүртебайды шақырамыз. Желдірме. Мен финалға өттім, және де финалға өткеніме бақыттымын. Мен баламның финалға өткеніне өте қуаныштымын. Біз үшін түгел Қарағанды қуанып жатыр. Мен финалда жеңу үшін бар күшімді саламын. Қарағанды, сәлем!
Мақсат Бүртебаев, қошеметтеріңіз. Тамаша бір сахна сыртында тұрып, алысқа көз салсаң, яғни сахна жаққа. Шын басында бір ақпарыс ән салып отқан сияқты, қолында домбыра қыстың күні деген сияқты. Мақсат, егер осы финалда жолың болып, жеңіске жетіп жатсаң, ауылға барғанда бірінші болып, қай үйдің есігін ашып сүйінші сұрар едің? Аға мен тәтемнің үйін бірінші есігін ашып сүйінші сұраушы едім. Құлақтарыңызға алтын сырға темір тұлпар демей қояйын, е? Бірақ кәдімгі тұлпар да мінгізіп жатса шарасады енді нағыз серге. Ал енді қазыларға кезек берейік, Толқын ханым. Енді Мақсат, осы сахнада талай өнерлерін көрдік Мақсаттың. Заманауи әндерді де орындаған, акапелла шығарманы да орындаған, бірақ та сенмен үйлесімді болып тұрған осы қолыңа домбыраны алып тұрып, осындай керемет қазақтың шығармалары саған өте жарасымды. Сондықтан да менің айтатұғыным әрине саған тек қана сәттілік тілегім деп отыр. Және де осы 20-шы ғасырдың басында бүкіл Францияны дүркіретіп келген Әміре атамыздың жолын берсін саған. Рахмет. Ендігі сөз кезек Ерік мырзада. Мақсат, керемет орындадың. Саған осы дәстүрлі әндер орындаған өте жарасымды. Басқасында тыңдап отырық, бірақ осы саған жарасымды болып тұр енді. Сосын менде бір сұрақ бар. Осы Желдірмен авторы кім? Өзім үшін білу үшін. Желдірме әнінің авторы Иса Байзақов, Павлодар облысының тумасы. Саған алда сәттілік тілеймін. Рахмет. Жеңістерге жете бер дейсіз. Тамаша, рахмет. Енді Желдірмені тыңдаған кезде желпініп отқан Ерік ағаңда толқып отыр байқасаң. Әлшер мырза, сіздің пікіріңіз. Айналайын Мақсат, нағыз қазақ, қазақ емес нағыз қазақ домбыраған емес, нағыз қазақ домбыра ұстаған қазақ. Сен нағыз қазақ болып отырсың. Бүгін кең байтақ қазақ елінің дәстүр салтын, мазмұнын, ішкі қиялын, арманын бүкіл елімізге паш етіп отырсың. Біріншіден сол үшін рахмет. Ал енді бүгінгі әнің үшін әрине ерекше баға бергім келіп отыр. Жалпы саған тілек. Байтақ еліміздің түпкір-түпкіріндегі талай-талай дәстүр салтпен, ережелермен, үлкен өнермен туылған қазақ әндерін домбыраға салып, домбырамен елге қайтар. Сол жұмысқа, сол үлкен жолға қанатың бекісін. Менің ойымша жүрегіңде түкті жүрегің бар, дарының бар, дауысың бар. Нағыз, ашық, үлкен жолға шық. Бүкіл күшің бар осыған. Соны тілейім. Аман бол. Бұлар баланың белім бұл деген осы, е? Жақсылап, ағаңнан ақыл кеңес естідің. Енді Ғазиза ханымның пікірі қандай екен тыңдаймыз. Мақсатты біз әртүрлі қырынан көрдік. Эстрадада айтты, акапеллада айтты. Бірақ шынымен осы дәстүрлі домбырамен ән айту өзіңе өте жақын екен. Сенің стилің өзіңе өте үйлесіп тұр. Және де өзің оны түсініп, сондай шабытпен орындайды екенсің. Сол өте қуантып тұр бізді. Және де кейін мысалы эстрадамен қосылып ән айтам десең де, ол мүлдем бөлек кішкене бағыт, оған да дайындалып, ол жағынан да өзіңді көрсетсең, өзіңнің әбден мүмкіндігің бар, дауысың шамасы бар. Алдағы уақытта саған тек қана сондай тілек айтам, жан-жақты сені көріп тұрайық. Рахмет. Рахмет. Қазыларға рахмет айта отыра, саған тек қана сәттілік тілейміз, ал біз келесі тағда бір талант иесін күтуге дайынбыз. Ол үшін экраннан алыстамаңыздар, біз ары қарай жалғастырамыз.
Отанго, қаншама тағдырды қосып, қаншамасын айырдың сен, отанго, отанго. Дәулет аға, қандай өлең жолдарын оқып тұрсыз? Әдия, білесің бе, мен дәл қазір Цветаеваның тангодан алған әсерін өлең ғып жазған, поэзия ғып жазған шығармасын оқып тұр. Я, бұл жағынды білге немқұрайлы қарым мүмкін емес. Танго, танго деп шабыттан тұра бергенше, дәл қазір біз Эмиль мен Аделдің әуеде жүріп танго билеген тамашаласақ, қалай болады? Әрине жақсы болады. Қарсы алыңыздар, жобамыздың ең талантыларының бірі Эмиль және Адель. Алақай, мен финалға өттім. Біз өте қуаныштымыз. Нөмірді керемет орындап шықты. Берілген тапсырманы. Берілген тапсырманы жақсы орындап шықты. Эмиль финалға өтті. Бізге қолдау көрсеткендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Қазылар алқасына рахмет. Біз сіздерді жақсы көреміз. Сіздерді жақсы көреміз. Thank you.
Эмиль, егер сен бүгін женгпаз болсаң финалда, осы жасаған трюктарын барлығын маған және Адияға үйрет аласың ба? Да, научу. Я, үйретемін. Ол неше күн, неше ай, неше жыл екен әлі белгісіз, әрине, мен үшін бірнеше жыл. Бірақ енді шынды айтсам, сендердің екеулерінің бейінді сырттан қарап, өзімнің жастық шағым есіме түсіп кетеді. Жылдар, жылдар, сырғып жатқан жылдар деген осы. Ал бірақ балалық шаққа, жастық шаққа еркін саяхат жасаған біздің қазыларымыз отыр. Әдия, кімнен бастаймыз? Біз Алишер Мырзадан бастаймыз. Эмиль, Аделя, вы фантастически великолепны. Эмиль, Адель, нет... жарайсыңдар. Керемет. Маған надо. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Ғазиза ханым. Менде де сөз жоқ. Қимылмен көрсетсеңіз болады. Қимылмен көрсетем, міндетті түрде. Мынаған жазылып барам, сосын үйренем, сосын осы жерге келіп көрсетемін. Бірақ ешқашан ол мүмкін емес сияқты. Сөзім жоқ, браво, рахмет. Рахмет. Талайды таң қалдырып, таңдай қақтырған Эмильдің өнерін Толқын ханда ерекше бағалайтыны сөзсіз. Осы екі балапанның өнерлеріне расында да тағы да таң қалып отырмыз. Сондықтан да қайта-қайта мақтай бердік, ешқандай сын жоқ, біз сендер сияқты былай жоғары жаққа ұша алмаймыз. Ондай қиын нәрселерді біз істей алмаймыз. Сондықтан да әрине осы екі баланың өнерлеріне тәнті болып отырмыз. Сендерге тек қана ақ жол тілеймін. Тек қана биіктен көріне беріңіздер. Біз әрқашанда сендермен біргеміз. Рахмет. Жүрегімен ауаны сезіне білетін, әуені сезіне білетін Эмильдің өнері сіздерді таң қалдырса, қолдау көрсетуді тоқтатпаңыздар, қадірменді көрермендер. Сіз экраннан алыстамаңыз. Баршамызды таң қалдырып келген таланттар дәл қазір дайын тұр. Яғни, әр қайсыда жеңімпаз болуға лайықты және өздерін іштей жеңімпазмын деп есептеп тұрғаны да сөзсіз. Енді кімнің жұлдызы жарық болды, оның барлығын бізге баяндаушы Толқын ханым. Құрметті біздің жұлдызды балапандарымыз, осы финалға шынайы өз өнерлеріңізбен, өз еңбектеріңізбен шыққанмен баршаларыңызды шын жүректен құттықтаймыз. Әрине, әр бала осы гран-при деген атаққа лайық. Бірақ та бізде бірақ қана гран-при бар. Өкінішке орай. Бір гран-при 5 күміс алқа,
балапандарымыздың аттарын атап өтейік. Сонымен дайын тұрамыз, кім болды екен? Күміс алқаның бірінші иесі Анастасия Демидова. Анастасияға біздің арнайы дипломымыз бар және күміс жұлдыз мүсіні және Скат әуе компаниясының сертификаты және қол компьютері сыйға тартады. Марвин ойыншықтар сауда белгісі тағы бар. Келесі Байса Бенд. Байса Бенд! Дәл солай күміс жұлдыз әрі қарай серіктестеріміздің бірнеше дайындаған сыйлықтары Байса Бендтің еншісіне бұйырды. Әрайсын! Келесі күміс алқаның иесі Бачеева Камила. Камила Бачеева. Бұның өзі үлкен жеңіс және арнайы серіктестердің дайындаған сыйлығы және қалта компьютері сенде де бар. Келесі балапанымыздың аты Бөртебаев Мақсат. Бөртебаев Мақсат. Балапан жұлдыз байқауының арнайы дипломы және күміс мүсінді ауылыңа ала бар. Бізден сәлем айта бар. Құттықтаймыз. Ең алдымен келесі бесінші күміс алқаның иегері Тілеуберді Темірлан Мырзаны қошеметтейік. Темірлан, сен өте талапты және талантты жігіт екеніңді дүйім жұрт білді, көрді, естіді, сезген де шығар. Сыйлықтар арнайы біздің серіктестердің атынан және бар. Қазақ елінің ең кішкентай маэстрасы Темірлан Мырзаға қазылар алқасының ерекше дипломы мен ерекше сый сияпаты ұсынылады. Құтты болсын, маэстро! Ал енді осы балапан жұлдызының алтын жұлдызы Эмиль Моисеенко. Балапан жұлдыз байқауының жеңімпазы. Алтын жұлдызды иемденді және заманауи үлгідегі соңғы ұялы телефон, планшет, қалта компьютері бар. Және арнайы Скат әуе компаниясының сертификаты және де Марвин сауда белгісінің ойыншықтары саған. Ну, хотелось бы поблагодарить в первую очередь жюри. Маған өз ақыл кеңестерін айтқан, қазылар алқасына қолдау көрсеткен барша көрерменге. Отдельное спасибо моим. Және ұстаздарым Карина мен Вадим Шумейкаларға алғысымды білдіремін. Желаю всем удачи. Бәріне сәттілік тілеймін. Балаша! Байқауының екінші маусымы өз мәресіне жетті. Жеңімпаз анықталды. Бәрі де қуанышты. Сіздер де өз бүлдіршіндеріңіздің талабына нұр жаусын деп тілей отыра, қашанда өнерге, спортқа баулы жүріңіздер. Сіздердің бүлдіршіндеріңізді біздің балапан жұлдыз сахнасы асыға күтеді. Келесі кездескенше, достар. Сау болыңдар.